Қарағандыда ұлттық нақыштағы жасаулар мен кәдесыйларды киізден жасап, өрнекті өнімдермен аз ғана уақытта көпке танылған әмбебап тігін цехы жұмыс істейді. Мұндай айрықша дүниелер салтанатты тойларда таптырмас сыйлық, дейді кәсіп иесі Зәуреш Жанекова. Тіпті цех ұжымы ұлттық брендтің беделін көтеру мақсатында Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне тапсырыс алып отыр. Жыл басы наурыз мейрамында да кәсіпорын өніміне сұраныс мол. Арулайын деген атпен бір жыл бұрын ғана ашылған аядай цехтің тірлігі қызу. Қазір сөмке, қоржын және тойбастар бұйымдарын көптеп дайындауда. Себебі сауданың қызаршағы алтай жаз, түрлі түсті рельке енген кәдімгі кезден қалаған дүниеңді жасайды. Мұнда 11 адам еңбек етеді. Пішуші болып жұмыс істейтін Лера Шаймұрат қызының айтуынша, бар ыждахаттылық пен шеберлікті салып, ұлттық мүддені ескеріп отырып еткен еңбектің нәтижесінде кәсіпорын тірлігіне береке кірген. Осында өзіміздің ұлттық өнерімізді ары қарай жалғастырып келе жатқанға біз өте дән ризамыз. Осы қазақтың салт дәстүрі өлмей жалғастырып келе жатырмыз. Осылай осы фирмада істеп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Осылай ары қарай ұлттық өнеріміз дами берсе екен дейміз, жастарымыз үйрене берсін. Әрине, киізді кестелей салудың уақыт өткен. Әдемілеп ою өрнекпен көмкеріліп, бағалы тастар, моншақтар тізіледі. Түрлі түсті мына жіптері ұзақ уақыт регін жоғалтпайды. Бастапқыда өнімін шамалап қана шығаратын цех жұмысы аз уақытта танылып, тапсырыс көлемі артты. Қазір Экспо 2017 көрмесіне, сарыарқа сувенирлері мәдени шарасына қатысуға қомақты тапсырыс алып отыр. Планируем расширить наше производство. Келешекте цехымызды кеңейтеміз деп отырмыз. Даму арқылы несие алып, жаңадан тігін машиналарын алсақ дейміз. Біздің шығаратын өніміміз басқа еш жерде қайталанбайды. Әрі ұлттық құндылығымызды халықаралық дәрежеде танытуға атсалысып жатырмыз. Барша қазақстандықтарды ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймыз. Бүгінде бұл цехтан шыққан бірегей брендтік дүниелер еліміздің 9 қаласында саудаланады. Бағасы да қолжетімді. Жас кәсіпорын өнімдері жуырда Парижде өтетін жәрмеңкеге жол тартқалы тұр. Халықаралық шара барысында сатылған бұйымдардан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалады. Руслан Дұрлаұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.